Саламатсыздар ма? Дәріс тақырыбы көміртегі тотығы мен сутегі негізінде синтездеу. Сабақ жоспары. Бірінші, мұнай химиялық синтездеу шикізаты. Екінші, метанды конверсиялау тәсілі. Үшінші, көміртегі тотығы мен сутегі қоспасы. Төртінші, метил спиртін синтездеу. Бесінші сұрақ, синтез газдан метил спиртін синтездеу сұлбасы. Мұнай химиялық синтездің шикізаттары болып, әртүрлі көмірсутектер қоспасы саналады. Оларды газ өндіру және де мұнайды өңдеуде бөлініп алынады. Сонымен қатар табиғи газдар, ілеспе газдар, крекинг газдары, пиролиз, каталитикалық реформинг, табиғи және ілеспе газдардан өндірілетін жеңіл көмірсутектер, бензин және газды конденсат газдары құрамына енеді. Олар шикізат пиролиз процесінің шикізаты ретінде жоғарғы құндылыққа ие. Парафинді, нафтинді және ароматикалы көмірсутектер мұнайды өңдеуде немесе оларды фракцияларға бөлу кезінде бөлініп алынады. Метанның және оның гомологтарының су буымен конверсиялау арқылы көміртегі тотығы мен сутегі бөлініп алынады. Метанның оттегі мен тотықтырғыш конверсиялауының толық емес реакциясы. Көмірден синтез газды алу, оны мен су буын өзара әрекеттесу арқылы эндотермиялық қайтымды реакцияның жүруіне негізделген. Оның тепе-теңдік негізінде температура 1000-1100 градустан 10-ға қарай ықсады және ол кезде реакцияның жылдамдығы жоғарылайды. Химиялық өңдеулер үшін мұнайдың орта фракциялары және де ауыр мұнайлы қалдықтар, мазуттар қолданылады. Мұнай химиялық синтездеуде сутегі көптеп жұмсалады. Сутегі аммиак және де метанолды алу үшін оксосинтезе және де мақсатта басқа да мақсаттар үшін маңызды шикізат түрі болып табылады. Сутегін келесі де әдістерде бөліп алуға болады. Сутегімен бірге сутегінің көміртек тотығының қоспасы синтез газ деп аталады. Аталған әдістермен қатар сутегіні суды электролиздеу арқылы бөліп алуға болады. Одан басқа да сутегінің көп мөлшері каталитикалық реформинг газдарында коксты газды бөлініп және де синтездеу үшін кеңінен қолданысқа ие. Көміртегі тотығы түссіз қиын сығылатын газдарға жатады. Ауамен қоспасы 12,5 -74 пайызда пайыздық концентрация аралығында жарылыс қаупін туғызатын қоспа түзеді. Көміртегі тотығы өте улы қосылыс болады. Оның мүмкіндік концентрациясы өндірістік бөлмелерде 20 миллиграмм метр кубты құрайды. Алкандарды синтездеу мақсатында катализаторлардың қатысында кобальт никель катализатор ретінде көміртек оксиді мен сутегінің қоспасын пайдаланады. Реакция нәтижесінде катализаторлардың қатысында көмірсутектерді, яғни алкандарды синтездеу реакциясы сутегімен болашақта сутегімен метанол, мотор отыны және де энергетикалық негізгі отындар қатарына енеді. 1933 жылға дейін метил спиртін ағашты құрғақ айдау әдісімен өндірген. Сол себептен метанол ағаш спирті деп те аталынады. Әрбір кубометр ағаштан 3-6 килограмм метанол өндірілген. Қазіргі кезде метил спиртін синтез газдардан өндіреді. Метил спиртін синтездеудің физика-химиялық негізі және технологиясы аммиакты синтездеу әдісіне ұқсас. Синтез газ азот сутегі қоспасы сияқты генератор газдарын немесе табиғи газдарды конверсиялау әдісімен өндіріледі. Метил спиртін
метил спиртін, формальдегид, диметил сульфат, антидетонациялық қоспалар, ингибиторлар, антифриздар, метил амидті, акрил қышқыл, метил эфирін, лактар, бояулар, және басқа көп деген заттарды өндіруде шикізат ретінде ерекше мөлшерде қолданылады. Метил спирті таза күйінде мотор отынына қоспа ретінде және де еріткіш ретінде кеңінен қолданылады. Метил спиртін синтездеу процесі жоғарғы қысымда және де жоғарғы температураларда катализаторлардың қатысуында жүргізіледі. Метил спиртін синтездеуде көміртегі тотығы мен сутегі қоспасын 1:2 қатынаста немесе 1:4 қатынаста алдын ала дайындалады. Синтездеу процесін 370-400 градус температурада, қысымы 20-30 мегапаскалда, мырыш хром қоспасынан құралған катализаторлардың қатысуында жүргізіледі. Процестің негізгі реакциясы. Синтез газ, синтез колоннасына бір рет өткенде алғашқы қоспаның дайын өнімге айналу дәрежесі 5-20% аралығында ғана болады. Осы себептен метил спиртін бөлініп алғаннан кейін реакцияға түспеген қоспа қалдығы жаңа қоспалармен араластырылып синтез колоннасына қайтарылады. Процесс тұйық циклде жүргізіледі. Синтез газдан метил спиртін синтездеудің сұлбасы. Өндірістің технологиялық схема сипаттамасы. Тазартылған бастапқы қоспа компрессормен 25 мегапаска қысымда қысылып, араластырғышқа қайта айналады. Келген газ қоспасымен араласып, майдан тазартылған, сүзгіштен өткен, жылу алмасу аппаратында 220 градус температураға дейін реакцияласқан газ қызуымен қыздырылады. Қызған газ қоспасы синтез колоннасына жіберіледі. Қажетті температурада реакция температурасымен сақталынады. Егер температура төмендету керек болса, колоннаға төменгі жағына салқын газдың қоспасын енгізеді. Газ колоннаның төменгі жағынан шығып, жылуын бастапқы жылу алмасудағы газ қоспасына береді. Су салқындатқыш конденсатор арқылы сепараторға келеді. Реакцияласпаған газ қоспасы шикі спирт бөлініп алынады. Реакцияласпаған газ қоспасы компрессормен қажетті қысымға дейін қысылып, араластырғышқа жіберіледі. Метил спирті шикі спирт жинағышқа жиналады. Яғни, өндірістің нәтижесіндегі дайын өніміз, метил спиртіміз сыйымдылықта жиналып алынады. Қолданылған әдебиеттер тізімі. Назарларыңызға рахмет.